Selam Assalamu aleyküm. Есть ли Selim. Tırvanlık? Bin tumba. Selam. Пожалуйста, выключите звук и включите экран. Сәлем отстерм. Экрандарыңызды қосыңыздар, звуктарыңызды өшіріңіздер. Ekranı kursa düşünün isteyeyim. Neden kirem bu? Prolajı neden kirem bu? Prezentasyonu çağırır. Sözü temas Дайте демонстрацию. Презентация. Вас хотели. Сначала запустите до конца. Да, жақсы. Сәлеметсіздер ме тағы да? Географ әріптестер. Бүгін менің аты жөнім Сансызбаев Есбол Ерғалиұлы. Өскемен қаласы химия биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімімін, география мұғалімімін. Бүгінгі жарияланған вебинар тақырыбымыз бізде алдарыңызда тұр. География пәні бойынша PISA тапсырмаларын даярлау ерекшеліктері. Жалпы сіздер жалпы сіздерден алғаш сұрайын дедім. Бірінші PISA зерттеулерімен таныстыр ма? Егер чатқа жазып жіберсеңіздер осы сұрақтарға. PISA не зерттейді? Қысқаша бір сөйлем, бір сөйлеммен я немесе қысқа жауап я жоқ деген сияқты жауаптармен жазсаңыздар болады. PISA зерттеулеріне кімдер қатысады жалпы? Аудиториясы қандай? Чатқа жазып жіберсеңіздер. Чатты көре аламын мен? Ой, вас уже қаншама сағатымыз уақыт өтіп бара жатқан. 6 минут өтті. Чатты көре аламын ба? Чатты? Иә, бұған жазған көрмеймін. Айта берейін бе былай? Жоқ, олар көрінеді. Сейчас я скажу. Много ли нет? Чатқа жаза берсеңіздер. Бастап отырмын мен. Амандасыз ба? Амандасыз мыңыз? Жақсы таныссыз дейсіздерге жалпы. Мына жерде чат бар. Мына жерде чат иә? Нет, проверь. Сюда вот это? Нет. Вот. Да. Жақсы, ендіше жалпы. Нет. Ары қарай несіне кетсек. PISA-ның ерекшеліктерін айта бастасақ. Вот, еще раз. Жалпы, PISA емтихандары зерттеуге
Бұл 15 жасар балалар қатысатын реестр оқушылар. 3 жылда бір рет жүргізіледі. Жалпы бұл әр елдердегі білім жүйесінің тиімділігін зерттейді. Функционал сауаттылығын оқушылардың нәтижесінде функционал сауаттылығын зерттейді. Қаншалықты міне араларыңызда көрсетілгендей күнделікті мәселелерді ол сәтті шешеді, емтихан сұрақтары солай құрылған. Ол осындай күнделікті тіршілік жағдайына немесе бұрын қалған білімдеріне сүйенген мәліметтерді ақпарат беріп, соған байланысты тапсырма просторлар. Соған шеше отырып, біз оқушылардың қаншалықты осындай өзінің алған білімін өмірде қолдана алатынын біле аламыз. Бұны енді функционал сауаттылықты бәріңіз білесіздер, оқыған болсаңыздар. Бірнеше аспектілер қарастырылады. Иә, оның негізгілері оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық пен жаратылыстану сауаттылығы, жаратылыстану ғылыми сауаттылығы. Соның ішінде енді география білесіздер, жаратылыстану ғылымдарының барасына кіргендіктен географияның да рөлі зор осы функционал сауаттылық дамытуда. Ол үшін біз жалпы география пәнінің ерекшелігін біз ескере отырып ескеруіміз керек. Мысалға ол география дегеніміз көптеген жаратылыстану пәндерінің тоғысатын пән екенін білесіздер, иә? Тіпті мына қоғамдық пәндер, жаратылыстану пәндері осы географияда жақсы үйлеседі. Сондықтан да географияның осы жаратылыстану ғылыми сауаттылығын дамытуда рөлі өте зор. Тапсырманың ерекшелігіне келетін болсақ, алдарыңызда мен бір тапсырманың үлгісін көрсетіп отырмын. Сіздер бұны мұқият қарай отырып, тапсырманың қандай блоктардан тұратынын айтып берсеңіздер, чатқа жазсаңыздар. Алдағы тұрған тапсырманы мұқият қарап, пиза тапсырмаларының бір үлгісі. Шатқа осының сіздер көріп тұрғандай қандай блоктарға бөле аласыздар, соны жазып берсеңіздер. Бір минут. Дауысыңыз естілмей кетті ғой. Әте өшіріп қоймаңыз, сізде жазып отырсыз шатқа, иә? Қандай блоктардың тапсырма, пиза тапсырмасы алдарыңыздағы бір үлгісіне қарап. Қандай блоктардың тұратынын сіздер жазып берсеңіз шатқа. Болжамдарыңыз. Сіздер жазғысын, жазалып жазсыздар ма шатқа? Мен көрмей тұрмын жазылғаныңызды. Жазалдыңыздар ма? Тағы бір 10 секунд күтейік. Жақсы, уақыт кішкене тығызырақ болғандықтан чатта мен көріп тұрған жоқпын. Ауызша айта берсеңіздер болады енді. Микрофон қосып. Не көріп тұрсыздар? Қандай енді былай тілмен айтқан кезде блоктардан тұрады деп ойлайсыздар тапсырма? Пиза тапсырмасы. Жауап бар ма?
Өзіңіз айтып. Иә, жоқ, деп тауса жалсаңыз ендіше. Мына жерде төмендегілердің қайсысын өзенін жыл бойы суға толы болуының негізгі себебі болып отыр. Бұнда енді ақ нөл мен көк нөл бастауларында жауын шашының көп болуы деп ойлаймын. Иә, ол иә, мына жерде екі бұтыр дұрыс емес, мына Б С қате болып кетті ғой. С жауабы болу керек, дұрыс айтасыз иә. Жалпы сіз құрылымына қалай ойлайсыз? Қандай мына тапсырманың құрылымынан не ойлайсыз? Неден тұрады соның тапсырма? Пиза тапсырмасы. Қандай бөліктерден тұрады? Сізге өзіңіз объяснение көп кетті. Кішкене сұрақ болсын да. Ой. Көп түсінді ғой, иә? Меруерт, кешіріңіз, Меруерт қыз сізге жаңа жауап берген кісі, иә? Иә, иә, иә. Сіз қалай ойлайсыз, қандай блоктардан тұрады? Қандай бөліктерден тұрады бұл тапсырма? Бұл тапсырма? Жалпы бұл тапсырма екі бөліктен тұрады. Иә? Жаңа айтып өткендей. Жақсы. Құрметті әріптестер, міне қараңыздар, тапсырмада көрсеттер иллюстративтік бөлігі бар, иә, иллюстрация. Одан кейін мынандай кішкене мәтін тұр. Мұны біз контекст дейміз, мән мәтін. Соған байланысты сұрақ қойылады. Иә, ол сұрақ осындай тест түрінде болуы мүмкін. Жабық сұрақ ретінде, немесе ашық сұрақ ретінде болуы мүмкін. Және осындай бір контекст пен осындай графикаға бірнеше деңгейлік сұрақтар қойылуы мүмкін. Осы сияқты бірінші ашық, жабық сұрақтан жеңіл жауаптар, одан кейін барып ол күрделене беруі мүмкін. Өздеріңіз білесіздер барлығы жаңағы Блум таксономиясы бойынша алты күрделілік деңгейіне байланысты ол деңгейлер осылай жалғаса беруі мүмкін. Енді осыған нақтырақ келетін болсақ, алдарыңызда осы ғылыми жаратылыстану ғылыми сауаттылықтың негізінде қараңыздар. Мән мәтінге мән берілу керек, контекст деп айтамыз. Оның деңгейін көріп тұрмыз, өзіндік жергілікті және ғаламдық деңгейді қамтитын мәтіндер. Ол нені көрсету керек? Яғни құзыреттерді көрсету. Сонымен қатар ол қандай білімдерге сүйену керек? Қандай білімдерге сүйену керек? Қараңыздар. Ол осы география пәні бойынша жаратылыстану ғылымдарының ішінде ол қандай мазмұнға ие болды, қандай ол әдіс тәсілдерді үйренді, түрлі тапсырмаларды орындау барысында қандай талдау, зерттеу, синтездеу дағдыларын үйренді, иә. Сонымен қатар ол қандай көзқарастарды үйренді, қандай көзқарастар қалыптасты, ғылым саласы қандай зерттеулер жүргізіп үйренді, экологиялық сауаттылық қаншалықты, иә. Соның негізінде мына ортада тұрған құзыреттер қалыптасады. Яғни ол өзінің білімін осындай берілген тапсырма мәнмәтін негізінде талдай отырып осы берілген құбылыстардағы мәтіндегі құбылыстардың мәнін түсіндіре алу керек. Одан кейін ол өзінің зерттеу дағдыларын қолдана отырып ол белгілі бір кішігірім зерттеу жүргізу керек. Зерттеу дегенде жауап сұрақтарға жауап беру. Содан кейін ол дәлелдемелерді келтіре алу керек. Өзінің жауаптарына дәлелдер келтіре алу керек. Сонымен мән мәтін тапсырманың берілгені. Ол қандай құзыреттерді, яғни жаңағы оқушы осы сұрақты мәтін талдай отырып мән мәтінде жауап бере алу керек. Және ол қалай жауап береді? Тапсырманы орындай отырып жауап береді. Соның нәтижесінде ол өзінің ғылыми көзқарасын көрсете алады. Сол бойынша осы оқушы бағаланады және оқушылар бойынша мемлекеттің білім жүйесі бағаланады. Енді мәтінге келетін болсақ, алдыңызда тұр, жеке мәтін неге байланысты қойылады? Ол жеке адамның өзіне қатысты мәселелер. Отбасына, мысалы, иә, денсаулығына қатысты, мысалға қазір оны тағы да көбірек айтамыз. Жергілікті мәтін дегеніміз ол мына біздің аумаққа байланысты немесе мемлекетке байланысты мәселелер қарастырылуы мүмкін.
Мына жеке болған адам жеке денсаулығы болатын болса, жергілікті жүйеде мысалы мемлекеттің денсаулық қорғау жүйесі, сақтау жүйесі. Енді ғаламдық дегенде ол жалпы эпидемиялар, пандемия өткен жол біздің басымызда кешірген сондай сияқты құбылыстар, үрдістер немесе табиғат жағдайларына байланысты құрылған мәтін. Не мысал келтіретін болсақ, не жеке алып тұрсақ, не бағдарламаны алып болсақ, 7 сыныпта литосфералық катаклизмдер барысында өзіне ұстау ережелері, соны құру, оны білу, ол оны жаңағы жергілікті жағдайға байланысты қолдана алу, ол жеке мәліметінге жатады. Келесі жергілікті мәтінге ол немесе мемлекет ұлттық деген жерде, мына жерде мемлекеттік дегенді болу керек. Ол жалпы Қазақстандағы литосфералық катаклизм болатын жерлерді білу, оның себеп салдарын біле алу бойынша мәліметін құрылады. Ал ғаламдық дегенде ол әрине дүние жүзіндегі сейсмикалық белгілер, қай жерде дүние бойынша үлкен катаклизмдер болады, соның себеп салдарын ашу бойынша мәліметін құру. Айырмашылық түсінікті ғой, мына жеке деңгейдегі мәліметін контекст. Жергілікті деңгейдегі және ғаламдық деңгейдегі ол жаңағы сіздер айта аласыздар. Не, егер мына қолдану аясына келетін болса, денсаулық байланысты, табиғи ресурстар, қоршаған орта сапасы, қауіптердің себептері, ошақтары және ғылыми техникаға байланысты. Яғни қысқаша мынандай айтып болады. Пәндік аясына келетін болсақ, ол физикалық жүйелер, тұрағызылар жүйелері, жер қарыштық жүйелер және технологиялық жүйелер, бұл бүкіл жаратылыстану ғылымдарының аясына жатады. Енді осы білесіздер, географияда осылардың барлығы қамтылады негізінде. Сондықтан осыған қатысты тек қана таза география барысында тапсырмаларды құрастыруға болады. Оны тапсырманы құрастырып беру тікелей мақсат емес, сізде тапсырма күнделікті оқу мақсаттарын орындау барысында тапсырмаларыңызды осы PISA талаптарына сай құрсаңыздар, олар балалар кейін PISA емтихандарына дайын болады. Сол үшін бізде осы біздің вебинарында мақсаты сол. Тікелей PISA емтиханына дайындаудың мақсаты емес, балаларды осы функционал сауаттылығын дамыту мақсатында осындай тапсырмалар құрастырсаңыздар деп деген сөз. Жалпы тапсырма ол функционал сауаттылықты қалай дамытамыз? Жаңа өздеріңіз оқыған бірнеше жылдан бері жаңартылған оқу бағдарламасында осы барлығы негізі сілтемелер бар. Білесіздер, жаңа бағдарламаға көп адамдар басында қарсы болды, түсінген жоқ. Қазіргі кезде енді жалпы бұл бағдарламаның мақсаты айқын болып келе сияқты, иә? Міне осы бағытта не әлеуметтік және экономикалық дамуға байланысты мәдени және немесе әлемдік мәдениетаралық қарым қатынас, экологиялық тұрақтылық, мына жерде жаһандық мәселелер деңгейі бойынша мемлекеттік және жеке деп бөле береміз. Осы бағытта тапсырмалар құрастыруға болады. Енді оқу мақсатына байланысты. Енді сіздерге алдарына енді тікелей тапсырманы құрастыруға кетейік. Не сіздерге осындай қолданбалы тапсырма, мысалы 7 сыныпта бар білесіздер, иә, 2-90-дағы атмосфера тақырыбында атмосфералық қысымды зерттеуге байланысты тапсырмалар бар. Мақсат, оқу мақсаты бар атмосфералық қысымды. Сонда сіздер осы тапсырманы ұйымдастыруыңызға болады. Мына суретке қарап қандай сұрақ қоюға болады балаларға? Практикалық олардың дағдыларын жану үшін қалай ойлайсыздар? Сіздерге сұрақ. Осы материалға сүйеніп қандай тапсырма ұйымдастыруға болады? Менің дауысым естіліп тұр ма, әріптестер? Иә, естіліп тұр. Жақсы. Метр бойынша қысымның көрсету керек қой деймін. Одан кейін сол бойынша сұрақтар тұр, ұйымдастыруға болады. Әр метрге атмосфераның қысымын. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, естіліп тұр, айта беріңіз.
Ya kısım özgörüsün sıraklı kalay koyar ediniz. Yani kısım tikeler necede karapayım reproduktiftek sırak payı kolu de atmosferal kısım biriktirgen sayın kalay özgörüktü. A, B, C, D cevapların cevap kesi payı kolu de. Arğaray, Сага негиз берүү болот. Мындай кошумча маалыматтын берүү болот, дейм, мисалы, ал тикелей биздин жеңил бир тапшырмабыз кой биздин басынан берилген баядан бир. Казакстан Алтайынын курамында Тарбагатай, Азуртау, Күршүм, Оңтүстүк Алтай таулары, жотолары бар. Эл осы айтылган жотолор ичинде Күршүм жотосунун шыңдарынын бири Дара таунун бийиктиги белгисиз деп. Мисалы, сиз проблема коюп отурсуз мисалы. 2004 жылдың 2 тамызында ұйымдастырылған экспедицияның мәліметі бойынша Дара тауының шыңында атмосфералық қысым 445 мм сынап бағанасы бойынша көрсетті. Ал шыңның етегіндегі Қарақаба ойпатының абсолюттік биіктігі деген сөз қалып қалды. Абсолюттік биіктігі 1600 метрге тең болды. Иә, ол жерде атмосфералық қысым осынша болды деп айтамыз, иә мысалға. Енді қандай сұрақ қойып отыр? Жаңа сіздер айтқандай осы тапсырманын эсептөөгө бийиктиктин канча метр экенин эсептөөгө берүү болот. Кысым айырмачылыгын антай отуруп мына жерге эсептеп жибереди. Сол боюнча канча метр бийиктикте Дара тауынын шыңынын нече метр экенин антай алат. Тапсырма түшүнүктүү го, мына жерде? Түшүнүктүү. Сол боюнча эсептегенден кийин ал эсептөө дурус болсо, мына АБЦ-дан дурус жообун табат мына жабык тесттен. Энди одан да оңайыраак жооп бул жаңагы билимдин репродуктив репродукция жасайтын бөлүгү бул берилген жыгымдын кайсы түрү, яны бийиктеген сайын атмосфера кысымы төмөндөйдү, жогорулайды немесе кысым өзгөрмөйт деген сурак. Сонун ичине адам окуучу дұрыс жауабын тауып белгілеу керек. Бұл тапсырма түсінікті е, әріптестер? Енді одан ары қарай оны түрлендіруге болады деп сіздерге тағы да уақыт алмай айта берейін ғой. Ары қарай тапсырма мысалға осы атмосфералық қысымды біз қандай аспаппен өлшейміз? Суретін беруге болады. Немесе оның атауларын беруге болады тағы да мындай жабық тест түрінде. Енді қарапайым деңгейдегі тест болып отыр, сұрақ болып отыр негізінде. Біз жаңа айттым ғой, жаңа білу, түсіну деңгейінде, одан кейін қолдану, жоғары деңгейлер деңгейінде тапсырмалар түрленіп отырады. Кейде мысалы бір осындай контекстке бірнеше деңгейдегі сұрақтар берілуі мүмкін. Ары қарай бірінші деңгейден алғашқыдан кейін ары қарай күрделене береді сұрақтар. Солай да келеді. Арасында тағы да қосымша контекст бағыттаушы, тағы да бір контекст немесе инфографика беріп қою мүмкін. Жалпы кішкене айқын болды ғой тапсырманың структурасы, құрылымы. Құрылым бойынша сұрақ бар ма, әріптестер? Жоқ. Менде жоқ, түсінікті. Жоқ. Так. Менің есім, как можно? Түсінікті. Әріптестер, қазір мен тағы бір мысалдар көрсетемін сіздерге. Тақта көріп тұр ма сіздерге? Жоқ, көрініп тұрған жоқ. Осылай иә?
Көрдү ма? Ha, көрүндү, көрүндү. Ha, көрүндү, көрүндү. Иә, мен мысалы, алыс қарасаңыз, қарасаңыздар, мен осы функционал сауаттылыққа, сауаттылықты дамытуға арналған тапсырманы көрдім. Мынау қандай контекстте ойлайсыздар? Оқыңыздаршы. Бағанағы жеке, аймақтық немесе ғаламдық қайсы деңгейдегі контексті ойлайсыздар? Ғаламдық қой. Неге ғаламдық деп ойлайсыз? Қандай проблема айтылды мына жерде? Бұл жерде оқысаңыздар иә міне африканың батысында тропиктік елде орналасқан гамби мемлекетінде банзу қаласында тұрғындар көпшілігі ауыл шаруашылығымен айналысады дейді иә мәтін басталып тұр карта берілген және сол қаланың тұрғыны эдхаджи деген жасөспірім бала күн көру үшін елдің астанасы банзу қаласына келіп ақша табу жолында аяқ киім сүртумен айналысуда дейді бұл контекст сұрақ жоғары қаласы мен ғаламдық жылымдың арасында қандай байланыс бар дейді немесе мына илхаджидің мына жұмыс үшін астанаға келіп келуі мен жаһандық жылынудың арасында қандай байланыс бар деп тұр иә міне одан кейін ары қарай бағалауға міне көрсіздер сіздер өздеріңізге мына дескриптор жазып оқушының бағалауын жетістігін бағалауыңызға болады яғни мына жерде ол оқушы африканың гамбия қаласы тропиктік белде орналасқанын біліп отыр не оқып отыр онда тропиктік белдерде яғни жаһандық жылыну сұрақтағы ерекше әсер еткенін сондықтан жаһандық жылынуға байланысты ауыл шаруашылығы жерлерінің құрғақшылығынан адамдар жұмыс таба алмай соның ішінде жасөспірімдер қалаға келіп жұмыс іздеуде дейді сондай мағынада ол жауап бере алу керек ғаламды жылынуға байланысты сахарадағы қуаңшылықтың көбеюі сахараның ықпалы деп жазса сосын географияға байланысты сөздер жазса яғни ол тропиктік белде орналасқан оның тропиктік белде ыстық иә жауын шашын аз яғни жаһандық жылыну оны ары қарай өршітіп қуаңшылықты көбейтуде сонан кейін байланысты ауыл шаруашылық жерлері қысқаруда деген сияқты сөздер айта алу керек келесі ары қарай мына жерде илхаджи екінші сұраққа жалғастырсақ илхаджи банжу қаласынан келіп күн көру үшін аяқ киім сүртумен айналысты оның осы қалаға келіп жұмыс істеуге ғаламдық жылыну үрдісіне қатысы қандай жаңағыдай мәселе көрсетілген осы бағытта міне ғаламдық контексттерінде көрсетуге болады так выключить другой я хочу показать выключить да нет другой хочу показать сонымен қатар мен біздің әртістермен бірге жасаған тапсырма көрініп тұр ма экранда сіздерге там переключить надо вон сверху красное остановить көрініп тұр и демонстрация и вот которую вы запустили так где она была а он может ниже не вот это вот эта папка да была сейчас нет нет не папка они папку будут сейчас видеть а не файл да файл не будет виден да да нужно именно этот документ демонстрировать ну, вот оно наверное ниже вот это нет выше вот под экраном а вот же вот оно да год бра я то стер міне бұл жерде оныншы сыныпқа кейбір балалар оныншы сыныпта болуы мүмкін ғой сонда оныншы сыныптағы жалпы функционал сауаттылықты дамытуға арналған тапсырманы алатын болсақ мына жерде міне мақсат дүниежүзінің түрлі сіздер де естеріңізге түсіріңіздер дүниежүзі аймақтары деген тарауда елтаңба тарауында деген дүниежүзінің түрлі белгілері бойынша физикалық географиялық тарихи мәдени
саяси географиялык геосаяси алдындагы бөлүнүүнү түшүндүрүү деп тур, э? Онун же табигый ресурстар, физикалык жүйөлөргө кетип жатышсак, сонда мисалы үчүн мындай контекст берилип, оган тапшырма берсек. Но төмөн деңгээлдеги биринчи тапшырма ол эмне істеу керек? Мына Азиянын аймактарга бөлүнүшүн картадан атай алуу керек. Бизде Азия кандай аймактарга бөлүнөдү көрүнүп тур, сонда бизде тарихи мәдени аудандарга орналасуу сипаттау керек. Эми Азия бөлүнөдү, оңтүстүк Шығыс Азияга, Шығыс Азияга деп жазып карапайым. Онан кийин эмне үчүн келеси күрдөгү сурак, неге осы аймактар кандай критерийлерге сүйөнүп осы аймактар ажыратылат деген сурак койгу. Мисалы эле Пакистан, Индустан, Непал, Бутан, Бангладеш неге оңтүстүк Азия деп аталат? Неге солай бөлүнгөн? Осы сурақты сіз білім бердіңіз ғой. Олар осы ажырақалуы және ол өзінің білімін пайдаланып, неге мысалы үшін Бирма, мен Мьянма қазіргі оңтүстік Азия кірмей, мына оңтүстік Азия кіріп тұр деген сияқты, ол онда оғын болу керек жауап бере алу үшін. Яғни жерде көрсетті критерийлер, қандай критерий бойынша ол жауапсыз бағалай аласыз. Осы мына сіз ойлаған сөз тіркестерін немесе ұғымдарды қолдана алса жауабында, яғни ол балада осы білік дағды қалыптасты деген сөз. Ары қарай осы сияқты сұрақтарда мысалға не бұл жерде физикалық географиялық аудандардың бөлінуі Еуропаның солтүстік Еуропаның бөлінуі біріншіден географиялық орнына байланысты білесіздер, иә? Екінші тағы да қандай принципке сүйенген? Міне осы бойынша тағы да сұрақ ұйымдастыруға болады. Кішкене күрделірек сұрақтар бар, көбірек сұрақтар қоюға болады. Яғни жабық сұрақтармен қатар ашық сұрақтарды қоямыз. Яғни ол географиялық орналасуы солтүстік Еуропаның, Скандинавия түбегі, олардың тарихи бір-бірімен байланысты екенін жаңағы нормандар викингтерде табуын қоғамдық пән тарихтан да ол білімін қолдана алады бұл жерде, және географиялық та білімін қолданады. Сол сияқты ары қарай осы сұрақты күрделендірсек, мысалға қандай экологиялық мәселені немесе басқа да бағытта оны осы аймақтың мәселелерін қарастыруға болады. Мысалға өндірістер дейді, иә, қайда орналасқан? А бөлігінде ме, Б бөлігінде ме? Мысалы сұрақтар, иә, оны қойға болады. Оның әсері мына Еуропаның басқа аймақтарына қалай әсер етеді? Батыс Еуропаға әсер етеді ме, әлде солтүстік Еуропаға әсер етеді ме? Мына стрелкалардан ол көреді дүниежүзілік ағыс бар екенін, жалпы мына батыс желдерінің соғатынын білу керек мысалға, иә. Сондықтан мына Британияның өндірістерінің солтүстік Еуропа елдерінің табиғатына экологиялық әсері соны аша алу керек. Мысалы қышқыл жаңбырлар жаууы немесе мына түрлі қалдықтары мен мына қалдықтардың мұхитқа түсіп ол ары қарай солтүстік Еуропа жағалауына кетуі, бұл 19-20 ғасырдың басында 19 ғасырда мәселе болғанын айта алу керек. Папку откройте, вот по папку, который. Ага. Ага. Жақсы, рахмет. Сегізінші сыныпқа байланысты мысалға бізде еще нет. Аха. Аха, рахмет.
8-ші сыныпқа байланысты мысалы бізде мынандай мақсат бар, оқу мақсаты саяси картаның басты нысандарын атайды. Тапсырма деңгейі бірінші ме? Иә, бірінші деңгейлік осы тапсырмаға құрастырылуы. Мына мысалы бірінші деңгей жай атайды аймақтарды. Екінші деңгейде міне мәтін, мән мәтін беріледі. Жалпы осы аймақтардың ажырамды себептері, ол сандық сапалы өзгерістер қандай болды, оны осы құрылымда беруге болады, толтырады арнайы. Үшінші деңгейде оны тағы да күрделендіреміз, тағы да карта, қысқаша мән мәтін беріледі. Сол бойынша Қазақстанның осы аймақтармен қарым қатынасы. Скажите, қайтадан көшіп подключиться қазір, потому что вы не закончили. По той же ссылке. По той же ссылке қайтадан кірсін. Отыр ғой, жоқ қой. Не, еще две минуты. Сол ссылкамен қайтадан кірсін. Келесіге. Не кетіп қалмасын үшін қайтадан кірсін. Предупредите, қазір қашып кетеді. Жақсы, жақсы. Жақсы, құрметті әріптестер, жалпы құрылым түсінікті ғой сіздерге. Иә, түсінікті. Жақсы, тапсырмаларыңызды осы география тапсырмаларын осы құрылымда құрып жіберсеңіздер балаларға, олар жаңағы функционал сауаттылығы артады деп ойлаймыз. Вы скажите, они терпеліп. Иә, қазір құрметті әріптестер, қазір мына біздің жұмысымыз мына аталған бітеді, аяқталады, иә. Сіздер шығып кетпеңіздер. Қайтадан қосылыңыздар. Иә, қайтадан қосылыңыздар, иә. Осы ссылка. Осы бітеді, қайтадан қосылады екенсіздер, осы неге? Конференцияға. Басқа емес, осы конференцияға қайтадан қосылыңыздар шығып. Сынты ғой, иә? Жақсы. Қайтадан қосыласыздар. Жақсы, сау болыңыздар. Почему сау болыңыздар? Қосылатып қайтадан. Ұзата беремін, иә? Иә, ұзата. Немене айтып тұрсыз? Жаңа айттыңыз ғой, қайтадан. Мен басқа біреу қосылды екен болып тұрмыз. Сіз отырсыз, өкініп қосыласыз. Иә, продолжайте. Е, ол түсінікті, онда жақсы болды. Аяқтап сайын болып тұрмын. Кешіріңіздер. Қазір неше минут бар? Ссылкамен қайтадан қосылыңыздар. Міне қазір 2 минуттан кейін бітеді. Қазір қосыла берсін онда. Иә, қосыла берсін. Онда қазір шығып қосыла беріңіз қайтадан. Мына аяқтап сайық, иә. Құрылым былай жүріп көрген жоқпын, құрылымды қойтырды негізі ерекшеліктерді.